Саламатсыздар ма, білім алушылар. Философия негіздері пәні бойынша дәріс тақырыбы қазіргі қоғамның сипаты мен бірлігі. Жоспары. Қоғам туралы түсінік, әлеуметтік философия түсінігі. Қоғам ұғымы көлемі жағынан тек қазіргі кезде өмір сүріп жатқан адамдарды ғана емес, сондай-ақ өткен және болашақ ұрпақтардың бәрін, яғни адамзаттың өткені мен болашақ тарихын қамтитын аса кең көлемді ұғым болып табылады. Қоғам тарихының табиғат тарихынан айырмашылығы міне осында жатыр. Біріншісін адамдар жасайды, ал екіншісі өзі жүріп жатады. Қоғам өмірінің заңдарын әлеуметтік философия қарастырмайды. Онан бөлек басқа қоғамдық ғылымдар, яғни саяси экономика, тарих, эстетика, педагогика және тағы басқа ғылымдары қарастырады. Алайда бұл ғылымдардың әр қайсысы қоғамдық құбылыстар мен қатынастардың белгілі бір түрін тобын қарастырады. Қоғамды қайсы бір жағынан ғана қарастырып, біртұтас қоғамдық даму жайында жалпы ұғым бермейді. Мысалға, саяси экономика бұл адамдар арасындағы экономикалық өндіріс қатынастарын зерттейтін болса, тарих қоғамды түрлі тарихи дәуірлерге, түрлі халықтар мен елдерге бөліп қарастырады. Эстетика өнердің даму заңдары мен түрлерін қарастырады. Ал педагогика ғылым болса, бұл адамды әлеуметтендірудің басты бір формасы оқыту мен тәрбиелеу заңдарын қарастырады. Әлеуметтік философияның категорияларына келетін болса, олар қоғамдық болмыс, қоғамдық сана, өндіріс тәсілі, еркіндік пен қажеттілік, базис, қондырма. Карл Маркс пен Фридрих Энгельс қоғам өмірінің тарихтың әлеуметтік заңдарының табиғат заңдарымен ұқсас жақтарын көрсетумен қатар айырмашылықтарын да ашып көрсетті. Бұл айырмашылық олардың қоғамдық дамуды табиғи тарихи процесс деп сипаттауымен көрінеді. Табиғат процестері санадан тыс және тәуелсіз қандай заңды объективтік процесс болса, табиғи, тарихи әлеуметтік процестер де дәл сондай заңды қажетті объективті болып табылады. Қоғам өмірі алуан түрлі қатынастардан тұратын аса күрделі әлеуметтік шындық. Олар белгілі бір салаларға бөлінеді. Экономикалық, әлеуметтік сала, саяси және рухани сала. Қоғам өмірінің аса бір күрделі саласы бұл рухани өмір. Ол қоғамдық саланың түрлі формалары мен деңгейлерін, саяси және құқықтық сананы, моральдық және эстетикалық сананы, дін мен ғылымды, қоғамдық және жеке адам психологиясын қамтиды. Қоғам мен табиғат өзара табиғи байланыста. Осының нәтижесінде ноосфера, яғни адамдандыру, адамның табиғатты игеру процесі пайда болды. Ноосфера адамзаттың пайда болуына байланысты туды. Қуатты дамыған техника мен технологияны пайдалана отырып, адам жер табиғаты мен жердің айналасындағы кеңістікті зор әсерін тигізді. Биосфера жаңа эволюциялық күйге, ноосфераға айналды және айналуда. Ғылыми ой әлеуметтік адамзатты өңдеуге деп жазды Вернадский. Қоғам өмірінің екінші қажетті табиғи жағдайы тұрғын халық. Адамсыз өндіріс мүмкін емес. Табиғатты игеріп, қоғам мүддесіне қызмет ететін қуатты күш адамның еңбегі. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.